телеканалында кече жаткан автанын эссас адиселерине 7 күн информацион талил программасы экинчи кез. Селам алейкум, сайгылы серчилер. Студияда мен Фадиме Сейтмаму чалышам. Студиямыздын мусафыры Кырым Татар Медени Тарихи Асабалык музейинин илмий мааариф фаалиетинин усулчусу Шафика Абдураманова болочак. Шымды эсе автанын эссас адиселерине кечебиз. Россия президенты Владимир Путин Украин гражданларына ве Украинанын Донецк ве Луганск вилайетинин айрым территорияларында дайыма жашаган, ама граждандыгы болмаган гражданларга берилген весикаларын танылмасы акта эмир имзалады. Буну Кремлдин матбуат кызматы хабарды кайда тилекке бул вакытынча бакылган чаре. Эмир бул райондарда саясий вазият тынчыланмаган же чалышачак. Бул эле весикалар сырасына паспортлор догу ве өлүм актан эвленүү жада айрылуу, ат жада сой, ат деңиштирилүү акта шайдетнамелер крем. Эмирде эмде кайда тилеки бойле шахыс таздыкланган весикаларынын сайплери, олар эле ич бир визасыз Русияге кире ве чыга белелер. Кырым Жумхуриетинин Девлет Шурасы Борис Зимини Кырым Назирлер Шурасынын Рейс Муавини вазифесине тайын этуунун уйгунлаштырды. Бул карар Кырым парламентинин невбеттеки сессиясында алынды. Кырым Жумхуриет елбашчысы Сергей Аксенов айтканына көрө, Зимин вице-премьер вазифесинде якарлык коммуналь кожалыгынын башында туражак. Эвеллери бул вазифени Олег Казурин бежиреди. О хабар алганы себебинден иштен чыгарылып, апске алынды. Бул электен Жумхуриет башынын 9 муавини бар. Мы желаем ему удачи, надеемся, что все пройдет нормально. Крым сложный регион. Он откровенно признался в том, что жилищно-коммунальное хозяйство, над ним ему еще надо поработать. Здесь очень важно, сложного же ничего нет. На самом-то деле есть задача только, если ты эффективный управленец, если ты знаешь, что нужно сделать, чтобы добиться результата, то, конечно, весь этот процесс у тебя пройдет несложно. Бундан кайры Кырым елбашчысы Сергей Аксенов 2016 сене кечирилген ишлернин нетижелерин чыгарды. Бул электен белли болду ки ярым адамыздын бюджетине 43 миллиард рубле берги ве дигер паралар көрсөтүлдү. 2015 сенеге бакканда келер 3-1% зияде артты. Кырым елбашчысы Сергей Аксенов билдиргенине көрө, 2017 сенеге федераль масади программа боюнча реабилитирилген халкларын векиллери топлоо жашаган жерлерде 223 капиталь куруучулук объекттерге пара айрылмасы бекленили. Телекомпания Крым ведет вещание на армянском, болгарском, греческом, крымско-татарском, немецком, украинском языках. Успешно работает общественный крымско-татарский канал «Милет». В феврале текущего года начало вещание первое общественное крымско-татарское радио. Впервые изданы 45 наименований учебников и пособий на крымско-татарском языке. Ведется подготовка оригинальных учебников по крымско-татарскому языку и литературе. Завершено строительство так называемой школы четырех украинских президентов в микрорайоне Сантана. Она строилась в течение практически всех лет независимости Украины, но была построена только в российском Крыму при поддержке президента Российской Федерации. Учебное заведение носит имя Алимы Абдынановой, первой женщины-мусульманки, удостоенной звания Героя Российской Федерации. Сергей Аксенов айтат таки, ярмадамызда девлет тилдер угрылынуунун буюк имеет айрыла. Милли меденият мухтариетлер, матбуат нишерлер ве кутливи маалымат пасталары инкишаф этмекте. В рамках реализации указа президента России о реабилитации репрессированных народов в Симферопольском микрорайоне Фонтана 90 семей получили новое жилье. 118 семей, проживающих в сельской местности, также получили квартиры. В рамках ФЦП осуществляется финансирование по 10 объектам. Это 7 детских садов, места компактного проживания представителей реабилитированных народов, 2 школы, Центр политической культуры молодежи при Крымском инженерно-педагогическом университете. Кырымнын башы Александр Невский кафедраль кілсесі ве буюк жайменын курулувы девам эткен ақта тариф этті. Бу темсал ташыған лихалардың хуруджылығы Русия Федерация президенті Владимир Путин незареті алдында тутула. Кайтет мелеке Кырым Девлет Шурасында Кырым районлар күнлері кечіріле. Оларның черчевесінде ерлі акиметлер, ос районлары оғырашқан юнелішлер аққанда тавсилятлы малюмат сеслендірелер. Мисал оларақ, бүгін Сиетлер районын күні черчевесінде Кырым Девлет Шурасында сергі тақдим етілді. Сиетлер районы эвелезілден хойхожалық нен белледір. Шу себептен бу сергиде лезетли 6 килолу отмек көрсөтүлдү. Бундан да кайры мерахлыки, олардан кетирилген алмалар, буренет, голден ве айдарет сойлары ве истегенлер үчүн соклар берилди. Иса Сайдаметов Сиетлер районунда натураль шарасыккан белли истисалжылардан бары. Бүгүн о кефиетли максулатлар ябылмасы акта ой сырлары менен пайлашты. Уникальность продукции заключается в том, что заключается в нашей истории.
Предприятие работает с 1976 года. И с 1976 года технология вот на сегодняшний день не поменялась. То есть мы работаем по тем старым советским ГОСТам. То есть без добавления консервантов, без добавления красителей, ароматизаторов. Сетли районында минераль сув заводы да ось махсулатыны тақдим етті. Оның векілі Геннадий Руденко айтқанына көре, сув 220 метр тереңліктен шығарыла. У нас есть своя артезианская скважина, с которой мы непосредственно берем воду. Это наш источник. Вода действительно природная, действительно качественная. Мы, система фильтрационной очистки позволяет нам получать действительно природную воду с заложенными микро- и макроэлементами в этой воде. Бундан ғайры ави балық тұту в туризмы, декоратив сүслі санат, верайонын спорт и решмелеріне бағышланған мевзуи стендлер тақдим етілді. Сейтлия районы МД ось истидалды яшларынен белли. Ойын ансамбльлері Қырымбашы вемебуслар ичун ойын шекілінде эдие бағышладылар. Сергіні бақып чыққан сон сейтлерінің сәкенлері Қырым акиметінің векелеріне бақшышлар азырладылар. Ахмеджит сәкенлері вемусеферлер Девлет Шурасының оғындеки сергіні зиярет етмеге вебегенген шейлеріні сатын алмаға имкенлары олды. Сабри Халилаева, Руслан Хохлов, Миллет үчін. Топрақ дамарталары олған қырымылар автомат шекілді мескен алуф небетінден чықарылалар, амма бұл тәртіпден үштіріле біле. Бұл ақта Дәвлет Дума мебісу Руслан Балбек тарифетті мебіз бойле незам или разы олмағанын білдірді. Алынма, мен бұны адалетсіз деп саям. Қырым Русияде тек 3 йылдан берли яшай адамлары сенебетке тап 90-ынже сенелерде тұрғанлар. Менім ноқтай назарым 2014 сене мартның 17-сіне женебетке тұрған еркім мескен алмақ кереклер. Оларның топрақ дамарталары бар мы, йоқ мы, эралда. Алынманың соны. Единая Россия фирқасының экспертлер шурасы Руслан Балбек айтханына оның ноқтай назарына қол тұтты. Бунин берабер тамам бұл афта гражданлық меселесі или көрешкен ватандашларымыз үчін хайырлы хабер келді. Русия Федерациясының ішкі ішлер назерлігі сүргін өтілген қырымлылар үйле, весіқалар әлде етуінің саделештірілген тәртібіні таздық әтті. Мұхберлеріміз бұл ақта Левханы азырлады. 2014 сенесі Русия президенті Владимир Путин Қырымдан сұргын әтілген халқарын реабилитация ақында әмерін имзалады. Бұл әмерден сон, Вехрым Русия еркенінің кірсетуінден сон, чоқысы Қырым татарларға девлет қол тұтуы үйлі өзватанына қайтуф имкенлары берілді. Белеке, гражданы қалуф бұл Қырымның әсас меселелерінден беридір. Башқа мемлекеттен чықып, Русия гражданығына алмаға қолай дегіл. Бұтын бұл меселелер девлет мебусы Руслан Балбек или гражданлар қабыл етуінде дефаларжа сесілендірілді. Бұл меселені әлет Мекичун Руслан Балбек заметли иш алып барды. Бу иште она Джумхурет башы Сергей Аксонов таярдым етті. Венді Русияның ішкі ішлер назерлігі сүргін әтілген инсанлар үчін весіхалар елде етуінің ади тәртібіні ұйғынлаштырды. Было 9 февраля получено согласование от МВД Российской Федерации. Подготовлены ряд законопроектов, поправки, которые увеличивают круг лиц, на которых распространяется данный закон. Я уверен, что вот в ближайшее время мы получим вот тот инструмент, который позволит реабилитированным получать по упрощенной, по отдельной процедуре гражданство Российской Федерации. Шулаковлар айлесі Қырымда яшаған, ама шымдыки күнгеде Русия гражданлары алып олмаған хоранталарындан беридір. Мы в 2015 году... Біз Өзбекистандан 2015 сенесі Қырымға 3 айға келдік. Омыр архадашым инсульт кечірді ве мындаки ава она ярашыр мы, йоқ мы деп балларымызны анда қалдырдық. Евімізні біраз құрып бітірген сон балларымызны алып келмеге керекедім. Бізге анда 90 күн девамында яшамақ керек олдым. Ама біз анда тек 40 күн болындық. Сонра Өзбекистандан Қырымға көчіп келдік. Лекен бізні қануны бозғанымыз ічін мында прописка етмеділер. Лиля ханым айтаки, олар чох йылар девамында Қырымға көчмеге умут әте еділер. Ниет арзуларына еттілер. Ама прописка олмағанлары себебінден чешит хыйынықларға оғырадылар. Контейнер алуы, ішке кіруф, бедава тиби хызметлер, балар мектепке азырлануы. Девлет комитеті оларға баяғы меселелеріні чезмеге ярдым етті. Шымды исе олар ана-бабаларының нефаха параларына яшайлар. У нас тоже...
Ана бабамыз Узбекистанда, олар да Кырымга кайтмага истейлер. Үмітетем ке бұ яны түзетмелер ярдымы или олар да Кырымга кайтып, гражданлықны элде етерлер. Шулакова райлесы үмітетеке, яхын вақытта, ханун лейха, муафахиетле уйгонлаштырылыр. Ве оларны меселелері де чезілер. Омыр архадашының нефаха алуы, эвішлерінің екінлемесі, баларының тәсілі. Кырымга кайтух йолу, енгел веме шахатсыз оғаны, әрбір инсан үчін мұйымдыр. Дзиляр Шевкетова, Асан Зивадинов, Милет үчін. Керечте автомобиль йол ве кереч бухазындан кечмек үчін көпірге араба керешінің құрылжылығы башланды. Тантаналы мерасимды Қырым Джумхуриетінің башы Сергей Аксенов іштрак етті. Бұйық құрылжылық эснасында Санкт-Петербург ве Қырымдан тахменен 200 мутехасыслар іштрак еті. Объекты әмді сақатлар үчін айры инфраструктура көзде тұтыла. Кереч бухазына құрылайатқан йолға 7 миллиардтан зияде пара масраф етіле. Уникаль объектның құрылыф ерінде бізі мұхберіміз Султанье Ситакаева болынды. Құрылжылық башлаған ерді гранит таш тікленілді. Леха бойынша көпірге араба кіріш кечеті таврида елінің башынен бақылайжақ. Бұ кечетінің ұзынлығы 8,5 километрден зияде. 4 елақлы магистраль ел керіч районларындан бұғазға жи девам етіжек. Бұ себептен тахминен 80 айле санитар зонадан көчірележек. 83 семьи будет переселен. Вот сейчас после я еще заеду, то есть посмотрю строительство, как идет ход строительства этих домов, там отделочные работы внутри уже идут. Так или иначе, то есть как бы сегодня вот все мероприятия, то есть будет выполнен срок. Начало строительных работ на уже непосредственно, ну по сути начинаются сегодня, но на деле там с 1 апреля, по-моему, да, Владимир Вячеславович, вы уже активно приступаете в полном процессе, коллеги. Араба кечетінің ең эсас қиметі бұ сурят белгілері. Бұ ерде сурятны 140 километрге же арттырмақ мүмкін олажақ. Әмді бұ ел керекле инфраструктуранен донатылажақ. Росавтодор идаресінің башы Роман Старовойт білдірді ке, араба кечетінің құрылжылығына 7 миллиард 100 миллион рублей айырыла. Магистраль бірінші техник категорияға уйгун олажақ. Первая техническая категория это предусматривает. Бірінші техник категория елының бөлігі, баня хораланмасы, светофорлар олығы. Ел құрылжылығының эсас объектлері таврида елі ве кереч бұғазындан кечкен көпірдір. Таврида елі бұтын ярымадыдан кечежек. Кереч, кефе, ахмеджит, бақшысарай ве ең ғарби ноқта ахияр. Көпір есе Русияде ең ұзын олажақ. Оның ұзынлығы 19 километрні тешкіл етежек. Бұ ерде қатнаф кереч бұғазындан кечкен көпір эксплуатацияға кірсетілмекнен бір вақытта башланажақ. 2018 сененің соңында автомобиль нақлиесі, 2019 сененің соңында есе демиржол нақлиесі бұ елдан, яғни Қырымны Русия қытасынен бақылаған көпірдің үстінде қатына башлажақлар. Султанье Ситакаева, Дмитрий Низовой, Милет үчін. Бұ афта февраль 23 күні бұтын Русия бойынша ваттан имайджилерінің күні қайдетілді. Қырым байтақтында бірқаш тантаналы тедбірлер кешті. Бұ әбеді атешке гүлчемберлер қойылывы, арби техник сергісі ве қара деңіз флоты аскерлерінің чықшылары. Мұнда жүмхүриетіміздің бірінші шақыслары әмді Русия Федерация Дәвлет Дума мебісі Руслан Бәлбек болындылар. Қайдетмек керек ке, тантаналы мерасимлер бұ күні Қырымның Чешыт районларында олып кешті. Біздің мұхбірлеріміз есе Ақярға ел алып, қара деңіз флотында қызмет еткенлерінің аятындан бұр күніні сіздің диқатыңызға авалия етмеге қарар алды. Біздің ватандашларымыз қызмет еткен ерде Нериман Тарсинова эксклюзив левхасын азырлады. Русия флотында Петр I дәуірінден башлап Азов адыны ташыған 10 кеме олды. Олардан ен бөлі 1826 сенесі құрылған еді. О 1827 сенесінің октябрь 27-сінде Наваринск күрешінде 5 душман кемеге қаршы күрешіп, ғалебе қазанды. Азов Русия флотының ен дүлбер кемелерден бірі еді. Оның корпусыны енже ойма орнек яраштырайды. Бүгін арбе кемелерінің көрінішы біраз башқа же. Ешбір түрлі елкен йоқ, бұқавейді мір конструкция. Все сырасы бугемы Лехистан халк джумхуриетінде 1989 сенесінде хорулғаныды. Гемы деніз десантыны тушырмек ве қабылытмек үчін тиенленгеніды. Мында артиллерия селяны хулана әмді реактив система ерлештірілген. В 1990 году на нем был поднят военно-морской флаг, и он совершил переход в Балтийск. Первоначально базировался в Балтийске, потом совершил межфлотский переход на Черноморский флот, где по сей день вот, он выполняет свои поставленные задачи. Бұйсе гемінің эсас командалық ерідір. Тамымшу ерден геме дәре әтілі бұбутын механизмның мейі. Бірді-бір тілуке олса командан веденіз жилер ос ерлеріне туралар. Везерджи Салим Суфьянов дұху сай девамында қызметіте ордуға чағыру фонын үчін апансы солды. Бұндан әвел о ади яшы ішкі чиреді. Зенат бойынша рухия чо жа мектепте чалашайды.
кардинальная смена обстановки, потому что до этого там, в школе, с детьми, а теперь я здесь солдат, ну, то есть матрос. Сложно было. Для меня было поначалу очень сложно привыкнуть ко всему этому вообще процессу. Вот. Ну, я справился, я считаю, что я справился. У Айтакях из Медвамада Денис Джия Шейшина, Алыштыви НДОС Яшейшины Денис Илья Баглан Магая да Уджа Фалиетыны Девамет Меге Быльми. Мектепте она Уджа Ерыны Сахламага Вады Иткен Эдлер. Салимнын бабасы да Денис Флотондах из Медатта. Мое заведование — это дальномерная визирная установка, которая нужна для наблюдения целей во время высадки десанта. Вот. То есть моя задача по боевой тревоге прибывать сюда, это мой боевой пост, и запускать дальномерное визирное устройство. Вот. Оно используется также для артиллерийских стрельб. То есть оно также используется для наблюдения и наведения на цель. Буйся салемнын архадашы Рустем Обуюк десант гимнын дюменджесы. Хызметке пек жидди яна шаменым эр бір суалиме так точно деп дивап бере. Тілюке шаретыны ишеткенде о ос еріне турып, уйкен забетны немерлеріні бежерме керек. Ордуға егіт осистегі лекелді. О тамам Харадыныс флотында хызмет этменге арзу етеді. Эр бір эркет ватанға ос боржыны қайтармақ керек. Ве керек олған вақыт ватаны хорчаламақ керек, деп сая. Я хотел целенаправленно служить именно на Черноморском флоте и именно в Крыму. Дело в том, что сам я родился в Азии, и в возрасте 7 лет мы переехали в Крым. Я понимаю, что это земля, на которой зародился мой народ, где жили мои предки. Это моя земля. И здесь, знаете, я чувствую себя дома. И поэтому я бы хотел служить именно здесь, для своей родины, для своего народа. Ордуйчон о академта тиль алды. Ама хызмет тен сон о университетке хайтмаға планлаштыра. Ама умеруны денізнен бақламаға да істей. Рустем арби академияға кырып забит олмаға істей. Геме ақында Рустем Буюк Куванчнин ике ейте. Очень интересно увидеть вообще, что из себя представляет корабельная жизнь. Потому что корабль – это огромное устройство, огромный живой механизм. И каждый матрос в нем – это отдельный винтик. И от того, как он исполняет свои обязанности, от этого зависит вообще жизнь всего корабля. Он тесно связан, каждый здесь на своем месте, и каждый точно знает, что он должен делать. Буйсе буюк десант гименын юрегыдыр. Арбиджилернын тілінде бу гименын ышық ве яшайыш ноқтасы. Бу поста Николай Тура. У Краснодар вилаятынден келіп хызмет ете. Мы находимся на бортовом источнике электропитания. В работе дизель-генератор номер 2. Ну, я слежу за частотой, чтобы не нарушалось. Бізім телевизион тақымы мыс үшін экскурсия давамыты. Біз кубриклеріні кормек үшін келдік. Бұ ерде матрослар, ерлешелер, гражданлар гемелерде бұ ода каюта деп адлана. Ама арби гемелерде каюталар тек забитлер үшін. Бұй сенді камбус, садетілде ашхане. Ашамақ үшін ярым сад берілі, әркім өзінден сон джейіштіра. Умумен гемеде интизам қатты аты серт бұ себептен. Бізге аз вақыт айырылды, әмді әршені көстермек мүмкінді гіл. Бұ арби сыр демектір. Мы бугун Азов адыны ғурур Илья Ташисю сырасына варен скуреші вақыта Азов гемеде Павел Нахимов бұлынғаныды. Очы шыт орденлер Илья мүкефатланып капитан-лейтенант унваныны қазанғаныды. Ахьярдан Нериман Тарсинова, Руслан Хохлов, Милет үшін. Антеткен мен сөз берген мен миллет үшін өлмеге. Бұл Номан Челебиджиханның мешур сатырлары. О, Қырым татар халқының ұлы оғлы, милли Қырым татар гим сөзлерінің мөйліфі. 99 ел әвелсі тамам бұкун февральның 20 үшінде белі Қырым татар сиясетчі Қырым халқ жұмхурет акимиетінің бірінжі рейсі. Бірінжі Қырым муфтисі Қараманжы Эляк олды. Февраль 23 күні ярымаданың әрбір регионында хатыра тедбірлер, әдеби ақшамлар, милли күреш ярышы, әмді дуалар кечірілді. Номан Челебиджиханның фаалиеті ақында тафсиратлы жа Алиме Кайбулаева тариф әте.
Нуман Челебиджихан омыр бойы оз халқының менфатыны қорчалады. О, Қырымда Қырым татар халқы дегерлі ер алған девлет құрмаға мақсат қойған еді. О, бойле язған еді. Біздің халқымыз үчін әділеттілік мұйым. О, тек озыны түшінген, озы үчін тырышқан халқ дегіл. О, азатлық ве демократия оғырында күреші. О, емде дегерлерінің аққына қол тұта. 1917 сененің март айында Нуман Челебиджихан Қырымның баш муфтисі оларақ сайланылды. 1917 сененің ноябрь айында Бахчисарайда Хансарай азбарында тантаналы суретте бірінші құрылтай топланды. Бұл жерде Нуман Челебиджихан халық Қырым Жумхуриетінің яратылмасақ та илан етті. Анаяса қабыл етілді. Нуман Челебиджихан ісе милли акимиетінің рейсі оларақ сайланылды. Нуман Челебиджиханның бұл вақыт ішінде япқан шейі әлбеттеке халықта бар олған ватан, миллет қайғысыны мұзбет бір елға енлендірмек ве инсанларының бұл қызмет ашқыны, шевқыны бір тешкілятландырып, доғыр тарафқа алып бармасы, бұтын жәмелерін, вақуфларын мейданға кетірілмесі, о параларының халыққа қайтарылып алынмасы, чүнкі чарлық деврінде бұнлар әпсі тұтып алынған әді, білесіңіз, қайтарып алалар, ве оның халыққа, халқын файдасына ішлетелер, ішлетмеге башлайлар. Нуман Челебиджихан дәуірінде милли ве топрақ идарелер яратыла, милли мариф юртлар дәңішкен алда чалышы башлай, милли нешірлер ачыла. Қырым татар тілінде «Миллет» ве рус тілінде «Голыс» татар газеталары дүния юзына көре. Чоқ шелер бізлер чүн хапалы ве ғайып. Оның чүн малюматымыз аз, біз хыдырамыз, тешкереміз, әдеп китапханелер бөле бір айры шақсылар не субетлешеміз, Түркиеде малюмат араштырамыз. Бен 900 асырның башындаки йылларының Мирджан медресенің талебелері фоторесімге чықты, ве әбет мен еменім анда бүтін лицейнің талебелері, мен еменім оларын арасында Нуман Челебиджихан вардыр. Ама ресім болы бір, 100 йыл әвелісі чығарылған, ве әр бір шақсының юзіні, чересіні тавсилатлы бақып, сечіп алмаға мына бұ Нуман Челебиджихан, ама о оларын арасында бар. Афсус, Нуман Челебиджихан Қырымда анархо-революция террорының құрбаны олды. 19-20 асырларының башында анархизм мефкүресі Русия дерақ бетлік қазана. Ғарптан ашланған мефкүре мемлекетте қалабалық яратмасына доғыртыла, анархистлер тақымлары Қырым әрбір бұйық шәрінде әрекет етеді. Олар өзлеріні большевиклер оларақ тағдым етіп, күтлеви низамсызлықлар тешкіл етеділер. Геже февральның 23-де ақияр инсафсызлыққа дала. Шер Апсханесінде матрос анархистлерінің незаретінде болынғанларының арасында Нуман Челебиджихан да бар еді. О, 1918 сенесі январьның 26-сында апс етілді. Қырым большевиклерінің елбасшысы Юрий Гавен Челебиджиханны азат етмеге тырышты. Ама февральның 23-де кеже Нуман Челебиджихан матрос анархистлер или жанаварджа өлтірілді. Бұл планлаштырылған провокация еді. Чүнкі не үшін большевиклер чалышмаға істеген сесия әрекетшіні өлтірмек керек еділер. Музей ачыла, о, енді күзде. Ондан сон Менгли Гирай хан адында юксек тасил юрды, бір оқу юрды ачыла. Да башқа ожалар етіштірежек училище мейданға кетірілі. Іште бұл оларының япқан бірчок ішлерден тек базлары. Бүгін біз әпіміз кедерленеміз, бүгін әрбіріміз үчін Нуман Челебиджиханның сөзлері айрыжа актуалдыр. Қырымда чешіт халқлар яшай, олар чешіт гүлерден тешкіл әтілген гүлдестені тағдым әтелер. Әрбір гүл бір-біріні яраштыра. Әрбір милет үчін тең ұқуқлар ве шартлар керек, чүнкі біз бірабер ян-янаша яшамалымыз. Нуман Челебиджихан ақықы ватанпервер еді. Оның ант еткен мен шерінде тасвирленген терен ватанперверлік дұйғылары оның үчін не беви олды. Яни Нуман Челебиджихан бұ әсерде оз халқы үчін өлмеге ант етті. Ве бүгін әрбір Қырым татар бұ сатырларына ерлай біле, чүнкі бұ Қырым татар халқының милли гимны олды.
Алимия Кайбулаева, Эдем Исмаилов, Асан Зивадинов, Энвер Аблязис, Милле Тычун. Шымдызе урметлі сержилер мусафыр иле субетлешмеге вақыт келді. Кече айтқан афтаның ортасындан башлап, бұтын Қырым бойынша белі Қырым татар сиясетчі. Қырым халқ Джумхуриет акимиетінің бірінші рейсі, бірінші Қырым муфтисі Нуман Челебеджиханға бағышланған бір сыра тедбірлер фальсуретте өткерілді. Бұ мешур инсан аққында білгілерімізні арттырмақ үчін біз студиямызға Қырым татар медени тарихи асабалық музейінің ілми мари фалиетінің ұсылжысы Шефиха Абдураманованы дәвет еттік. Сәлем алейкум, Шефиха ханум. Едігін программамызға хош келдіңіз. Сау болыңыз, алейкум. Шафиха ханым, февральның 23 күні біздің мұхбірлеріміз Қырым татар халқының ұлы оғлы Нұман Челебеджиханның 99 еллығына бағышланған левханы азырладылар. Сіз анда изаат бергенде Нұман Челебеджиханның аятындан чоқшай белі дегіл деп айттыңыз. Негізлі қалды? Тариф етіңіз, Лютфен. Ну, негізлі қалды. Бек чоқшайлер гізлі қалды. Біз білген мәліматымыз, әбет умуми аятындан, оның фалиетін дейін, оның ижадындан, беде ижадындан, әбет чоқ шей әледан бізлерден қапалы. Ве бұ мевзу, бұ пек бойық мевзу, ве о тек оның беде есерлері дегіл да, олар терен фельсифеви есерлер. Бұтын бұ ем сияси фалиеті, ем беде ижады, ем муфти оларақ әрекетлері япқан, олар әпсі беклейлер бұлі бір терен тали. Чоқ сау олыңыз, Шафиха ханым, еллар кече, ве базы инсанлар, асында бұ инсан ақында кемерлері бөлме, кемерлері біле, ама бөле бір чоқ кен тарзда дегіл, бөле бір балылығындан башласақ. Тариф етіңіз, Лютфен, оның аяты ақында. Не үшін кемілер білмей, кемілер білейлер. Бұ ем фаджа, ем бойы бір дердіміз. Чүнке Нұман Челебеджиған вақшиде өлдірілген сон, оның ады тарихтен әбет селенген әді, сүнни селенген әді. Ве бірінде Нұман Челебеджиған ақында ресми сурете газетада, шынке шуваққы такі газета «Голос Крыма» бірінде махале Идрис Асанинен махалесі чықты. Ама екінде бұ бізім милетімізнен да первасызлығы. Чынке бұле темелімізде олған шақсыларына білмесек бізім аятымыз, огындеки аятымыз аджынықлы алда қалыча. Нұман Челебеджихан доғды 1885 сенеде бойық сонақ көйінде. Шындек бұз көй еқтір, біз талебелерінен бір қач ел евелісі вардық шу көй олған еріне. Ве көйінің янында дегер көйде ефачық евчық бөлі бір айырылды Нұман Челебеджиханның музейі. Шу музейіне біз барып бақтық. Ве шу чөлерге Нұман Челебеджиханның балалық аяты кечкен чөлерде. Оның мешур олған сары тюльпанларыны чөлерде бөлі бір ташылап келдік. Ондан сон Нұман Челебеджиған тәсіл алды. Әбет әпсі балларымыз кебі бірінде бұ көй мектебінде. Сон Ақчора көйінің сон орта тәсіліне алды Ақмеші теке Руждейе мектебі. Бұ бинаны пек яқшы білесіз. Бұ шымдеке Исмаил Гаспринскінің китапханесі. Әпсі кеманда келсе, әбет бөлі бір вар вақытның қатыресі. Ве біз Қырым татарлар, бізім шақсларымызның кеткен бұ еллерде қалған ізлеріне бұ алтыншы бір дұйғынен біз әбет сезмеге керекміз. Ве бұ қапыларда, өз вақытында, бұ азбарда долашты Нұман Челебеджиған. Бір ел қадар оқыды бұ мектепке. Мектепте сон оқыды Ақчора медресесінде. Бұ пек мешур медресе, пек белі әді. Ве Ақчора медресесінден сон оқыды Зынжырлы медреседе. Мұны Қырымдаки алған тәсілі болы. Ве чоқсу бізім болы бір зирек, зеки оқымаға істеген, сусаған, білгеге шақсларымыз кетерді оқымаға Түркиеге. Түркиеде о алды тәсіл керде университетте, Стамбул университетте, ве бітерден да екен лөде ұхуқ факультетіне.
Егер де біз енді оның бөле жиди ликнен сиясетке далғанына кетшерек, мен айтмақ мүмкін. Мен әр вақыт қыяслайым зиманеви яшыларына, ве 100 ел әвелсі олған геншілерімізіне. Ве базы вақыт бізім зиманеви яшылар чет әлеріні көргенде, Хрымны ұнуталар, ве айталар, бұл провинция, мен істеріден бөлі бір меркезде, Европа меркезінде яшамайы. Біздің шу вақытта ке геншілер зар башқа ава алдылар. Ве олар анда варып, андаки шарайтны көріп, ве бірінші тарафтан Русиеде инхаляп 1905 ел кечті, ве Түркиеде айны шу тахменен сенелерде млады турецка генчүрклер инхалябы, ве бұтсен бұ арекетлер оларға пек бөлі бір терен тесір етсілер, ве біздің Балаларымыз оларды четте қалмадылар. 3 ноябрь күні бізім тарихымызде бек мешур күн. Бұйыл олачақ 100 ел, хачан Номан Челебиджихан хан сарайының азбарында ачты өнер санайы техникумны, ачты менгілі герай егітлеріміз үшін институтны, ачты Бахчисарай музейіні ветайын леді Усиен Баданинскені үстінден. Ве бірінде шу күні шу Бахчисарайның азбарында көкке ұчту бізім милли хрым татар байрағымыз. Бұ арифе еді ве бірхач бір айдан сон башланды бізім мешур құрылтайымыз. Январь айында Номан Челебиджихан яхаланды ве егерім үченде шубат күні вақшыйды өлдірілді. Шафиха ханым, вақтымыз сыңғырлы. Оның үшін қысқа шекілде Қырым татар мәдени тарихи асабалық музейінде Номан Челебиджиханға бағышланған мерасимлер олып кешті ме? Ве кележек сене, ватанымыздың шанлы оғлы Әләк Олғанның 100 еллығына незбеті насын планлар? Әбет мерасимлер кече, но білгенеміз мәлуматнен біз пайлашамыз, ама бұй ел бізлер үшін бөлі бір босаға, бөлі бір сыныр, ве о бізден талап етсе, дан бөлі бір чиджиди ве терен іш, ве мен еменем бұй ел ішіне, ве біздан бөлі бір семерелі чалышылар бұл мевзуда. Чоқ сау олыңыз келіп, бөлі білгі арттырыжы ве кереклі мәліматны бергеніңіз үшін. Сау олыңыз. Бұл афта Дәвлет Милетлер Ара Комитетінің мутехасыслары федераль мақсади Илиха Черчевесінде Кезлев ве Ахмезджид шерлерінде құрыжылық объектлерінде незарет чықшыларына кечірмеге девам еттілер. Қырым татарлар топлы яшаған ерлерді бірінші ішлер бежерілді. Март айында әсе әссас құрыжылық башланажақ. Бұл ақта Дәвлет Милетлер Ара Комитетті сөз үрсетілді. Бұл кебі тәдбірлер федераль мақсади программаның әмелге кечірілівіні незарет етмек үшін әр афта кечірілі. Күн мевзусында федераль мақсади программаға кірген үштемейі мие ташыған объектлер құрыжылығының незареті туф. Чоқысы бала бақчаларының құрыжылығы 2016 сене декабрь айында башлаханыды ве енді сас ішлер бежерілівіне азырлар. Бір хач объектлерде газ, су ве ішік үлеті менлену в суалеры ачық қала. Следующий очень важный момент – это не создавать массивы, которые будут без инфраструктуры, без элементарных условий для жизни. Поэтому мы сейчас ждем от Евпаторийской администрации конкретных предложений по тем объектам, которые хотела бы видеть администрация, по линиям электропередач, газа, электроснабжения, дороги и так далее. Поэтому будем эти предложения рассматривать. Я думаю, что некоторые из этих вопросов все-таки будут под силу решить самой администрации. Сегодня бюджеты финансируются, сегодня есть финансовые средства у местных муниципальных образований. Ну, уже те расходы, которые будут, скажем, превосходить возможности администрации, мы готовы на себя брать, будем рассматривать. Конечно же, сегодня в первую очередь нужно решить вопросы с проектированием данных объектов, наметить конкретно планы по времени, по объемам финансирования и дальше уже переходить к строительно-монтажным работам. Но я думаю, что все это будет делаться системно и планомерно.
Джумхурият юлбашчысының өмәрі бойынша бусине топрақ дамарталарының айрылуы жер яны сонуна еткізілмек керекләр. Яхын вақыта кезлевшерінің яны яшлы хадлы массивде топрақ участкалар айрылачақ. Амашындыки вақыта бұл массивде инфраструктура йок. Заур Смирнов айтхана куре бусине 38 ичтимаеви мескен объектлерде иш башлайчақ. Хырым татарлар топлуяшыған чохысы ерлерде инфраструктура шарайтлеры яратылачақ. К сожалению, по некоторым объектам, это небольшая их часть, существует отставание. Будем находить решение данной проблемы. Сегодня уже есть пути. Есть ряд объектов вводных. Это и объекты социального значения, и жилищного, и объекты, направленные на обеспечение инфраструктуры. То есть это сети электрогазоснабжения. Поэтому мы сделаем все для того, чтобы запланированные нами цифры были осуществлены. В то же время, подчеркиваю, сегодня задача стоит обеспечить полностью соответствие графикам строительных работ. При этом устранить существующие недостатки. Эвельсе Буер на разлых акциях Еры Сайлай Демонда Топрах Дамарталар Алановыны Инсанлар Оларнин Сенелер Девамонда Бекледлер Бумасив Икиюс Хыркалты Инсан Ичун Яратылган Ерли Акимиет Бумасивде Бала Бахча Спорт Веуюн Миданчхлар Куруджилыгыны Планлаштырам Бундан Гайрымында Ишых Газ Весуф Шарайтлер Олачах. Мы понимали, что для того, чтобы распределить земельные участки в соответствии с законодательством, мы должны разработать план детальной планировки территории, чтобы точно понимать, что мы можем предусмотреть, где мы можем предусмотреть в дальнейшем сети водоснабжения, электроснабжения, газоснабжения и какую инфраструктуру мы можем предусмотреть в целом на данном массиве Яшлык. На сегодняшний день план детальной планировки территории уже разработан. Здесь в соответствии с данным планом детальной планировки планируется место это под уже существующую мечеть в дальнейшем, которую планируется, чтобы она действовала на территории массива Яшлык. Дошкольное учреждение, детская и спортивная площадка. Ибраим Умеров, Узбекистандан, Хырымха, Экибин, Бешсенеде, Авдет Улунды. Чох елдевамында Оя Таханянын мағазында яшады. Экибин алты сенеден башлап, обырынжилер сырасында бұл массивде топрақ алынувыны беклей. Аллаға шүкір, бұл күнгеде еттік. Захватна узаконит эти чек, где бездерги уже хабер кельда. Я когда общественные слушания уда, когда этлар, потом участкаларн бодилер уже магазин олачах, детская площадка, мусоросборник легендарен и культовые сооружения на джамамыз сметился, возьмем землю да болачах. И сау болса, қызмет етсе, құрылысын башлайжақмыз. Қолымызға бір документлерін алған сон. Балаларымызға ев құрайжақмыз, участка дегенден коммуникацияларын құрармыз. Назлыханум Хырымға 1991 бір сене келді. Балаларыны еле Ойсмайлбе қасабасында прописка олынды. Бір күчіковде олар үч айле олып омор кечерділер. О, бұ ағыр еларны йоху кебі қатырлайын. Бүгін бұ суаль чизіліп башлағаным қадыны хувандыра. Спасибо правителям, что пошли на уступки, услышали нас и помогли нам. Обещали, сказали, будете нас слушать, будет по-вашему, как вы скажете. Благодарим их, крымских правителей, что они все усилия вложили, как обещали, так поступили. Спасибо им. Будет, если наши дети здесь жить, мы будем всю жизнь благодарны им. Дай Бог им здоровья. Шындыки вақыта кезлевші ерінде федераль мақсади программанын дорт объекты хорула бұйылар, бала бақчасы, мектеп ве сүргін өтілген инсанлар үчін юсе кыса елелек чоқ квартиралы еп. Бұндан қайры хырым татарлар тұплу яшаған чоқысы ерлерде бала бақчалар ве мектеплер хорулы башлады. Емді хырым ундислик педагогика университет, поли этник мединиет меркезінің куруджылығы башланды. Хырым елбашысы Сергей Аксенов үч объектны ой шахтинный заряд. Не алынды. Бұл кезле ве бақчысыра шеерінде мектеплер ве Ахмеджит шееріндеке бор чохра қазабасында чох квартиралы евнің құрудылығыдыр. Нариман Тарсинова, Айкен Бекеров, София Шукурова, Умер Мустафаев, Милет үчін.
Февраль 21 күні халқыра ана тілі күні қайд етілді. Қырым татар тілінің сақланмасы үзерінде дат афсилятлы музакерені кечірмек үшін Милли телеканалы Туған тіл адлы бұйук телемарафонны азырлады. Оз мақсус программаны Ватан седасы радиосы да азырлады. Бір сыра мерасимлер бұ күн чешіт оқу юртларда да олып кечті. Бұларының эпосы ақында Лиля Веджат Озлев қасында тариф әте. Қырым татар халқы үшін бұ күн әлелхусыстыр, чүнкі ана тіліміз дүнияның йоқ олай атқан тілер жедвіліне кіре. Бүгін сабадан ақшамғаджи халқымызның зиялары, яни тілшыныслар, ұджалар, мединет арбаплары, язычылар, шайырлер бұйук телемарафонын мусафырлері олдылар. Телемарафонымызның эссас мевзусы туған тілімізні сақламақ вейін кишаф етмек. Теклифіміз, істегіміз, келіңіз, Қырым татар, озымыздың ана тілімізіне. Хоше, нашел шевесінде олса да олсын коранталарда. Башлайық бөле. Тартын маны, сақын маны, шты, біреуі бөле лафеті. Чөл тарау шевесінде, аялу бой шевесінде, ұртай ола шевесінде. Лафетіңіз. Алла қысмет етсе, шты, сон, девам етер, сон, доғыр бекім, едебият тіліні, шты. Телемарафон кечерілуі аны неге чевірілді 7 саат девамында жанлы яйында мерақлы субетлер, мевзу или вхалар чешіт оқуф юртларындан жанлы эфірлер олды. Тіліміз үшін эмиет ташыған тетбірге Милет телеканалының муарирлер эпосы месулетлік иле янаштылар. Мен білесем, бұл кебі марафонлар пек файдалы олар. Нечін дегенде, бұл кебі марафонлар өткерілгенде, біз теліміздің эмиетіні дазияды аңылап башлаймыз. Чүнкі әр күн әбетті біз ана тілімізді лафетеміз, өзара қоранталарымыз арасында. Ве бұны біз сержелерімізге де ашламаға істейміз. Бізім режиссерларымыз, операторларымыз, бізім муариетіміз, елбашчыларымыз, олар бізге ярдым етіп, іште яваш-яваш біз бірчок мақсус левхаларыны азырладық, бізім мүйберлер яқшы етіп чалыштылар, ве біз еміміз бұ марафон НСС-ы файдалы олачақ бізім ватандашларымыз үчін. Бүгін ана тілімізде ифадетлі ве айынкілі оқылған шығырлер, язылған икеелер ярышының нетіжелері чықарылды. Ярыш Милет телеканалы тарафындан бір ай әбілісі илян етілген еді. Қайт етмелі ке, ярышта ватандашларымыз іштірак етіп, тіл білгілеріне нумайш еттілер. Жүри азалары бұл Милет телеканалының генераль мудирі Сиран Мамбетов, Қырым татар язычылар бірлігінің рейсі Урия Едемова, яны Дюнья газетасының муариры Сиран Сулейманов іштіракчілерінің істедатына қиымет кесіп, ярышының ғаліплеріні белгіледілер. Ғаліплер қиыметлі мүкафатларға наил олдылар. Бұл ноутбук, планшет, телефон, радиоприемниклер, антенналар ве әлбетте Милет телеканалдан хатыра мүкафатлар олды. Бұлар эпосы Русия Федерациясы Девлет Дума мебусы Руслан Балбекнің қол тұтуы іле әмелге кечірілді. Енді башында біз шиыр әзберледік, бұл туған шиырымыз ақында бір шиыр еді, Қарасыл базар деген шиырымыз. Сонра есе видео шығардық, ве сізге еладық. Байрам программасыны МД Ватан седасы радиосы азырлады. Күн девамында яйында бір сыра викториналар, ярышлар кечірілді. Бұнен берабер мұсафырлер ана тіліміздің қиметлі ве еметлігі ақында тариф еттілер. Бізім радиомыз бізді өз программамызны бүгін бөле мерақлы яптық. Бүгін бізді чоқ мұсафырлер, өджалар, дин өджалары. Бұндан да ғайры бізім тілімізге ве бізім мединетімізге есе қошқан инсанлар бізге тешриф бұйралар. Мұндан да ғайры бүгін бізде чоқ викторинови ярышлар олып кече. Қырымның әли оқу юртларында ана тіліміз мевзусында бір сыра тетбірлер мевзуи ачық дәрістер кечті. Бүгінгі күнде тіліміздің вазиетін алсақ, Аллаға мен кере шүкір, Қырымға қайтып келген вақтымызға көре, бүгінгі күнімізде пек яқшы. Ама біз өкке ұмтылып, әрекет етіп, өгіремек керекіміз тілімізіне, инкишаф етмек керекіміз. Ве мен белесем, бүгінгі олған сізлер тешкішкіл еткен марафон пек доғыр тешкіл етілген, ве ер дайым бөле жаны шекілде марафонлар өткерілмек керек, тіліні вазиетінде да ейлештірмек үчін. Тіліміздің вазифесіні білмеге істесеңіз, әлбетте о бізге халқымызға, инсанларға бағылы. Біз тілімізді әлбетте сөйлемек керекміз, өз тілімізді лафетмек керекміз, өз тілімізді әр уақыт түсінмек керекміз. Ама бұл бек қиын.
оның үшін әлбетті чоқ чалышмақ керек, оқымақ керек. Қырым Одестік педагогика университетінде яшылар үшін қырым татар тіліне бағышланған олимпиада ашылды. Олимпиадада 150-ден зияде штыракчы өз білгі севесіні сынап олды. Тедбірде әмді студентлер, әмді мектеп тәлебелері штырак еттілер. Мақсадымыз қырым татар тіліні гençлер арасында, яшылар арасында да яйын ғымлаштырмақ, қырым татар тілі ве әдебиятына мерақ доғырмақ ве әбетті белкі де келеджек те қырым татар тіліні ве әдебиятына да терен өгренмек мақсадынен бұл олимпиаданы кечіреміз. Бүгінгі күнде қырым татар тіліне айт ән мұйым меселе, бұл қырым татар тілінің вазиеті оның инкишафы бізге бағлы. Зенгін ве девамлы тарихы олған қырым татар тілі милетінің рухи қыметлерінің хазинесі ве халқымызның кележегі үчін темелдір. Лилі Веджат, Асан Зивадинов, Милет үчін. Ақмешітте тінтуф девамында тахминен 10 адам яқаланды. Олар Русия Федерациясында ясақ әтілген Хизбут Тахрир тәшкілятына аляқалары олывында қабатланалар. Бұл ақта Девлет Милелдер Ара комитетінің рейсі Заур Смирнов хабаретті. Бұл ішіні Русия Федерациясының ішкі ішлер назірлігі Қырым идаресінің экстремизмге қаршы меркезінің хадимлері кечірділер. Эпісі яқаланғанлар Заур Смирновның сөздеріне көре мемури ұқуқ бұзуларда қабатланалар. Бұл афта Ахмешжетінің бірінші хастаханесінде «Заразейс добрым делым» адлы хайрие акция олып кешті. Оның кетішатында тебби хадимлерге мақсус техника донатмаларыны бақшыш әттілер. Тафсилятлар ақында бізім ұғберіміз Султания Меджит. Бұтын мемлекетіміз территориясында велбетті қырым ярамынымызда «Заразейс добрым делым» адлы эстафета фаал суретті инкешаф әтте. Бұ акция чәрчевесінде шер поликлиниканың тебей хадимлеріне инсан бойыны вечекасыны ольчмек ічін мақсус донатмалар бағышлады. Данный вопрос очень актуален. Да, оборудование было, но сами понимаете, нет возможности всех и всегда обеспечивать новым современным оборудованием. В данном случае это была большая необходимость, так как у нас наблюдаются не только дети, но и взрослые. Мы ведем людей с момента рождения и практически до самой их смерти. Хатырлатамы «Заразейс добрым делом» адлы эстафета иш адамларының арасында и ишлер ябмасына доғыртыла. Бұ эстафета бір иш адамындан башқа иш адамына кетче. Бүгін акцияның штиракчысы «Новая формация» адлы регион ара жемаат тешкілят реберлігінің азасы Ибраим Ширин олды. Мы охватываем всю географию нашей страны. Стремимся к тому, чтобы добрые дела были заразительны, чтобы это как вирус вошло в головы людей, делать добрые дела для своего народа, для своей страны, для своей родины. Тебе хадимлер, идеей чун, чашекерлер, бульдерделер. Мы очень благодарны за такой подарок. Да, в настоящий момент и обеспечение оборудования, и диагностическая аппаратура, в общем-то, вполне достаточная. Но такое проявление доброй воли человека заслуживает только большого внимания, уважения и достойно, наверное, подражания других. Акция хайделерине бинаен вазиф Фені бежерген адам эстафетаны башқа иш адамға бермек керек. Ибраим Ширинесе бұл вазифені бежерді. Получил я эстафету от Севастопольского регионального отделения новой формации. Сделал доброе дело и передаю эстафету Алексею Чередникову и Александру Полковнику. Друзья, удачи вам, успехов и побед. Султания Меджит, Энвер Аблязис, Миллет Ичун. Сақ шерінді меденіет әгіленже генчілер ве спорт меркезінің базасында яратылған тіші бюст адлы генч клубы өз ішіні башлады. Ве формаль олмаған субет адлы бірінжі лейхасын ашты. Яшылар клубының бірінжі мұсафыры Русия Федерация Девлет Думасының мебусы Руслан Бальбек олды. Корушевді бізі мұхбіріміз Султания Ситакаевада болынды. Формаль олмаған субет лейханын иштиракчилері Селямлавдан башланды. Мирасимның мусафыры Русия Федерация Девлет Думасының мебусы Руслан Бальбек осе шайыш кеметлері ве бірінде ерге қойған ғайелері аққында білдірді. Вы впервые явили в Крыму вот такой проект, который и по форме, и по содержанию несет в себе основной замысел, который был изложен президентом в Астрахани и в его ежегодном послании о взаимном уважении, о том, чтобы все народы, все этносы, все конфессии жили в мире и согласии. И понимали, что мы с вами сегодня формируем все вместе, вне зависимости от национальной и религиозной принадлежности, суперэтнос, который несет за собой, вот находясь в авангарде всех изменений, семейные ценности, вот те традиционные ценности, которые веками складывались в обществе. Бұндан соң Руслан Бальбек Блиц сұравының иштиракчысы олды. Вы много читаете? Стараюсь. Вы любите дарить подарки?
огромное удовольствие получаем. Вы везучий человек? Ну, считаю, что Бог миловал только на хорошие вот, деяния. Да, и поэтому везет. Да. Вы любите сладкое? Иногда грешу. Боитесь ли вы уколов? Ужасно. У вас есть татуировки? Не воспринимаю. Вы азартный человек? Нет. Вы хороший отец? Стараюсь. Оценку должен дать эти дети, наверное. Сонра генчлердин суалерине кечтелер, иштиракчилерге девлет думасынын мебусуна сияси фаалиет, карьера, хобби, векелечекке планлары боюнча суалер бермеге уникаль имканлары берилди. Мединикет, иглинче генч ве спорт меркезинин етекчи мутихасысы Ленара Эриджепова бу имканны качырмайып жидди суал берди. Руслан Исмаиловичтин мен девлет дума мебусу оларак биринчи вазифелери акында сурадым. О оси ши боюнча тесюратларынин ве насыл белиждишлеринин таныш олганынын пайлашты. Семде Русия Федерация президенты Огюнде Милетлер Арам Унасибетлер Буэнджи Шуранын Азасы, Инкишав Джемиет Тишкелятынын президенты Искендер Белялов болынды. Онын фыкырынджи мубавық етли инсанлардин көрішувлер чешит түрлі зинаатларға ве мутихасысларға незбетен мирах юкселте. Ферсет ве иджади хабилиетны инкишав иттере. Вы сами видели, какая... Сіз озуныз көрдіңіз, насыл ашық субет кечті. Руслан Исмайлович ер бір суальге жива берді. Мен анадым ке Руслан Исмайлович мубавық етли инсан. Бұ көрішіп шер мемурларымызға кечерімізге ве джемет тешкілетларына файда көстерір. Девлет думасынан мебусы Руслан Бальбек тешебіз генчлер клубына джимхури севеге чықмаға тіледі. Ве осне в бетінде керекли ярдым көстермеге вады етті. Молодежь, вне зависимости от национальности и вероисповедания, сегодня на благо своего района, своего города выступает вот с такой вот инициативой, чтобы иметь возможность быть вместе. И считаю, сам проект «Вместе» достойно республиканского уровня, который сумеет увлечь за собой всю молодежь нашего благословенного полуострова. Сама идея молодежного проекта «Инициатива», считаю, должна быть поддержана органами власти и местной, и республиканской, потому что идея благая, направлена на консолидацию молодежи вокруг общей идеи, это процветание родного края. Корешинын ичидесинде Руслан Бальбек эң мирахлы суальны белгиледи. Вейка мектеплилерге Виктория Михненовка ве Севара Атажановага эдиге багышлады. Я задала вопрос. Мен Руслан Исмаилович балалык чагында ким олмага истегенин сурадым. Мен эсе насыл шаарны бегенесиңиз ве насыл шаарде ыраатланмага себесиңиз суалын бердим. Руслан Исмаилович билдирди, бала чагында Зенат акында түшүнмеди, белки де космонавт олмага истейди. Ама онун анасы ой ким олмасыны истейди. Сах шаар мемурият башынын муавини Шериф Османов кайдетте эки көрүшүп чок мирахлы ве жанлы кечти. Мирасинин мусафири эсе эр бир суалге конструктив жооп берди. Я думаю, так... Мен билесем, бул ыйга пек мирахлы олур. Небетеки мусафир Сах шаар мемуриятынын башы болочак. Да 3-4 мусафирлер энди белгиленди. Бундан да кайры биз маса оюнлар клубыны ашмага планыштырабыз. Хатырлатабыз, Мискир клуб февраль айында ачылды. Онын тесіз этеджилери мединиет, эглинче генчлер ве спорт меркезі. Вместе джемиет тешкеляты, инкишав джемиет тешкеляты ве Сах шаарын мемуриеті олдылар. Султания Сидакаева, Санзива Динов, Миллет Ичун. Кырым мусульманлары диний идаресінде Хайрунисса адлы Умумрусия ислам ярышының финалы олып кешті. Финал файдалы илим, дин лейхасы черчевесінде откерілген курсларының талебелері, яғни қадынлар арасында откерілді. Тавсилатлы және вбетекелев қамызда сейір етіңіз. Ярыш штракчилеры башта озлерны регионларында басамакларны кештилер. Бүгін финалда 20 штракчы дин инжилеклеріні, Коран оқу ве тежвид білгілеріні, бүннен берабер Крым татар халқының мединиятыны нумайш етмеге имканлары олды. Бірінші ерге Гүлсім Сетмамутова найл олды. Мен ғалип чыққанымны умыт етмедім. Эбет хуванам, оге кетменге истегім бар. Ярыш «Файдалы илим» адлы динни мариф левхасы черчевесінде Кырым мусульманларының динни дарес тарафындан тешкел олынды. Ярышның эсас мақсатлары дин білгелеріні ве Кырым татар анынелеріні рахбетлештірмектір. Ярыш ілк сефер откерілді. Тешкелетчилар иллері де бұ ярышны эр сене кечірмеге ниетленелер. Бүгін қызларымыздың ве аналарымыздың динін өгренмек, пейгамберін өгренмек, пейгамберін хаятын өгренмек, Куран өгренмек, демек ки о айленің даа күчлі, daha temel, daha güzel, sağlam bir aile olacağına bir işarettir bu. Ona yönelik demektir. Onun için düşüncelerimiz çok güzel, çok kıvanmaktayız. İnşallah bunun geleceği daha güzel olur diye düşünüyoruz.
73 жашындагы Васпия Якубова эң бүйүк штракчыдыр. Кадын Акметчет районундан келди. Онун билдиргенине көрө, чоктан дин инчиликлерин билмек ве огренмек ниетинде эди. Ве бүгүн онун ниети амелге кечти. Окумага бек абесетедим. Аман картман, уяламан, картман, мен окуялмам деймин, уяламан. Сау болсун Люман ожамыз, Алла саулыгын берсин, Алла дүнья турганча турсатсын. Билерсиз, мына яваш-яваш, ана Аллага шүкүр, энди окуп баштадык, энди ясынын эни окуп бүтүрдүк. Куранны окуймуз энди, Аллага шүкүр, Алланын берген. Эр бир иштиракчы кыйметли бакшышлар эле тагдырленди. Кырым мусулмандарынын диний идаресы бир сыра дин тедбирлерин ве ярышларын кечире. Невбеттеги эзан седасы алты ярышынын сечим басамагы март айында оз ишине башлаячак. Мавилея Юб, Миллет үчүн. Кырым севгы эле серлевалы сергы 60 устаны бирлештирди. Ореса Мамут Чурлунун реберлигинде Кырым услубу лейха черчевесинде кечирилди. Сергы Ахмезжит рессамлар эвинин сергы салонунда ачылды. Анда Кырым татар амели сусты санатынын чышы техникаларында бежерилген 400 эсери тагдим этилди. Ресамчылык, графика, жам үстүндө ресимлер, куюмчулук илвангары, кераметтен япылган шейлер, эл тохумасы, нагышлар, ведигер турмуш эшкиялары, 400 эсер, Кырым татар мединиетинин биананеви санаты акында эл шейни тарифлер. Кырым услуб илейхасынын муэлифи рессам Мамут Чурлу Умутетеке, Кырым севги эле серлевалы серги, акыкый Кырым татар медени тарихи асабалыгына эсасланган севги темелинде Кырым жемиетинин бирлештирир. В таком масштабе мы впервые Более шекелде біз ілк сефер яңғырадық. Біз инсанлардың фікірлеріне Қырымның келедегіні шекелендіреміз. Қырым тамыр халқына позитив мұнасебетлер ашламаға тұрышамыз. Бұ біз ұмуми мединетіміз олғанына көстереміз. Әрбір инсан бізге қошылып, бұй өнерешті чалыша біле. Қырым ұслі білей қасы тек Қырым татар асабалығын сақлауына дегілді, оның ілерелемесіне доғыртыға. Дикатымызға яныдан тәртіп етілген костюмлер, веземаневи моделлерінің костюмлері тағдим етілі. Мой костюм называется «Атишлиджан». Пылающая душа. Он основан Бу костюмнун ады Атишлиджан. О Кырым татар костюмнун ананеви кысымларына эсаслана. Ону бираз яныдан тизип земаневи печимлерни ве безитувлерни кулландым. Костюмнун эсас гаясы урфадетлеримизни сахлап, парлак орниклерни яныдан жанландырмактыр. Кадими позитив тылсымы ишаретлер сүлелени девам эттирген, айлени сахлаган, берекет ве аман эсенлик тимсалери самларнын эсерлеринде яны күчкен жанганалар. Здесь изображена гвоздика, то есть символ... Мында карамфиль, яни инсан тасвирлене. Бу эсли башлы инсанын тимсаледыр. Ось аятыны ось якынларына багышламага азыр. Бу фесте менім анам костерилем. Фесны кигенде мен дайма оны хатырлайджам. Анама дугуртылган севгы мында тасвир этиле. Эта работа называется «Путь». Бу ишнын серлевасы «Ёл». Милетимизнын ве шакаларга бахмадан дайма ватанга кайтмак огрунда курешти ве максадына йетти. Мында бизим ии келечекке ишанчы. Мыс костерили. Оны тез яптым. Эсас максадымыз о заманнын бүтүн дуйгуларыны еткизмек. Кырым севги эле адлы сергинин ачылуу Достане муйтте кечти. Бу муйтну мусафирлер ве рессамлар өзлери яраттылар. Элбетте, мусафирлер үчүн да бек мерахлы болду. Впечатление выставки очень замечательно. Тейсюратларым пек гузель бухадар чок усталар пейда олганы пек хувандыра. Илк сефер сергиде иштирак эткен берди олду. Много цветов, сергиде тагдим этилген парлак и вдохновляет, чтобы делать что-то ихамландыра. Мне нравится, как художники передают. Ресамлар ось тейсюратларыны ренклер, ышык ве кольге ярдымы эле тасвирлейлер. Мен буны бегенем. Эр бир ресамнын оны айырган чизгисы бар. Айрыча Мамут Чурлунун ресимлерини бегендим. Олар кадар ачык везенгин. Сергей Чатырдах ижадий бирлешменин азалары эле Русия рессамлар бирлешмесинин Кырым жумхурий бөлүгү эле Девлет тарихи музейи, Кырым татар тарихи медени асабалык музейи, Бекир Чобанзаде адына хайрия фонду, Беларише садылы Кырым татар тарихи музейинин кол тутуу эле тешкелетилди. Сергей марттын 4-үнө кадар өз ишине девам этежек. Диляра Шевкетова, Руслан Хохов, Милет үчүн. Букибы медени ве милли чизгилеринен толу олган ноктада 7 күн программасы соңына етті. Сизнен сагылашып, эйе акшамлар тилейм. Кайгы ве кедер айлелериңизде эч олмасын. Эвлериңизге дайма эйе хабарлер келсин. Эфирде көрүшкенче, салык не, калыңыз.